Арнайы кеңес отырысында нәзік жандыларды жұмыспен қамту мәселесі қарастырылды. Мысалға, өңірдегі жұмыспен қамту мекемелері қажет деп білетін мамандықтар тізімі жұмыссыз әйелдердің өтінімдерімен сәйкес емес, немесе бұрымдылардың кәсіби біліктіліктері келе бермейді. Шенеуніктердің айтуынша, қазіргі уақытта кадрға сусап тұрған салалардың 87% жұмысшы мамандықтар. Қазіргі уақытта қалыптасқан жұмысшылардың қатары мен еңбек нарығында қажетті сала мамандарының сәйкес келе бермеуі нәзік жандыларды жұмыспен қамту мәселесін тығырыққа тіреп отыр. 2017 жылдың 3-ші 90-ы бойынша өңірдегі жұмыссыз әйелдер 5,2%-ді құраса, бұл көрсеткіш республика бойынша 5,3%. Өз кезегінде ер адамдардың жұмыссыздық көрсеткішінен 0,7%-ға жоғары, дейді Қостанай облыстық жұмыспен қамтуды реттеу және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының басшысы Гүлнар Әбенова. Гүлнар Әбенованың айтуынша, облыстағы нәзік жандылар аспаз, тоқыма шебері немесе медбике секілді мамандықтарды ғана игермейді. Сондай ақ механизатор, электргаз дәнекерлеушісі, электромонтер секілді мамандықтар әйелдердің арасында сұранысқа ие бола бастаған. Мемлекеттік бағдарлама аясында қайта оқып жатқан 1000 нәзік жандылардың 185-і жұмысшы мамандықтарды таңдаған. Айта кету керек, Қостанай педагогикалық колледжі бастауыш мектептердің мұғалімі мамандығына сырттай оқу мүмкіндігін ұсынады. Педагогикалық колледж тарапының бастауыш мектеп мұғалімдерін оқытуды сырттай бөлімде жүзеге асыруы әрине әйел адамдар үшін қолайлы, дейді Қостанай облыс әкімінің орынбасары Марат Жүндібаев. Кеңес отырысында жұмыс берушілердің еңбек қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселесі де қарастырылды. Мәселен, 2017 жылы инспекторлар 70 кәсіпорынды тексеріп, әрқайсысында еңбекті қорғауға қатысты заң бұзушылықтарды анықтаған. Жұмыс берушілер мен қадағалаушы мекемелердің тарапынан қабылданып жатқан шараларға қарамастан, өндірістік саладағы жарақаттану көрсеткіші төмендер емес. Егер нәзік жандылардың жарақаттануына тоқталатын болсақ, 26% жарақаттанғандардың 17% аса ауыр жараланған, 22% жарақат салдарынан көз жұмған, дейді Қостанай облыстық еңбек инспекциясы басқармасының басшысы Максим Маргунов. Еңбек инспекциясының хабарлауынша, өндірістік жарақат көрсеткішін кеміту үшін биыл кәсіпорындарды тексеру екі есеге артады.